Армысыздар ардақты ағайын, сіздердің назарларыңызда ақпараттық танымдық сана бағдарламасы. Бүгінгі таңда қоғамды жайлаған әлеуметтік дерттің бірі ол ысырапшылдық. Ысырап дінімізде де, ұлттық дәстүрімізде де құпталмайды. Тіпті Құран аяттарынан бастап көптеген ғылыми психологиялық еңбектерде оған адамның жан дүниесіндегі дерті ретінде қарайды. Дала данышпаны Абай, адам болам десеңіз, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, 5 дұшпаның білсеңіз деп, одан аулақ болуға шақырады. Осы орайда біздің әріптестеріміз де ысырапшылдық туралы көрермендеріміздің пікірін білген екен. Экранға назар аударайық. Қазақтың қанына біткен қасиет болып саналады. Қазақтар ұят болмасын, басқалардан қалып кетпейін деген мақсатта көптеген шығындарға ұшырап жатады. Ысырапшылдық негізі былай ұлтқа бөлінбейді, адамның санасына байланысты. Қазіргі таңдағы 21 ғасырдың ең үлкен ысырапшылдығы бұл әсіресе жастардың арасында белең алған ысырапшылдық, уақыт ысырапшылдығы деп білеміз. Ысырапшылық дегенге ол қазақ халқының бойына сіңген деп айту өте бір қатты айтылған сөз деп есептеймін. Ысырапшылдық ол тамақта, ақшада, өзінің қолындағы киімде, әртүрлі нәрселерде ысырапшылдық болады. Мысалға бізде ысырап әртүрлі нәрсеге болады. Су туралы айтатын болсам, мысалға өзім экономист ретінде экономик тұрғыдан дүние жүзінде 338 кубометр су бөлінеді екен. Оның 550 миллиарды ысырап болады екен. Яғни қазақ атамыз айтпай ма, судың да сұрауы бар деп. Мысалға көріп жатсаңыз, өз бір-бірінің үстіне су төгетін челлендждар да болады да, мысалға оның өзінде мен ысырапшылдықтың бір көрінісі деп айтар едім. Альмира ханым, қош келдіңіз. Рахмет. Жаңа ғана экраннан қоғамның пікірін біліп отырсыз. Елдің бәрі ысырапшылдыққа қарсы, бірақ ысырапшылдығын ешкім қоймайды, тоқтатпайды. Не дейсіз? Енді бұл біріншіден ысырапшылдық деген күні кеше ғана пайда бола қалған дүние емес қой. Бұл қасиет бізде қазақ болғалы бар шығар. Қазіргі қазақтың ысырапшылдығына келсек, бұл енді бір сәл астамшылдық, рәсуа ету, қай жағынан, дін жағынан алсақ та, мәдениет жағынан алсақ та, зиялылық жағынан алсақ та, біз шектен шыққан бір әрекеттерді көріп жатамыз, қоғамнан байқап жатамыз. Енді бұның негізі қалай тоқтатуға болады дегенде де, негізі тәрбиеден, отбасынан басталу керек шығар. Себебі бұл қанға сіңген қасиет. Мысалға, қонақ күткендегі қонақ жайлығымыз қазақтың мысалға, соны біз тым бір асырып жіберетін жерлеріміз бар да. Кейде шегін ажыратамай білмей қаламыз дейсіз ғой. Сонау ғасырлар бойы қалыптасқан қасиетті бір күнде бір жаңағы ақыл айтып, адамның түйсігін өзгертіп жіберуге болмайды. Өте жақсы. Бүгін белгілі әдебиет танушы Альмира Қалиева ханым біздің студиямызда арнайы қонақта. Альмира ханым, мынау рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламалық мақаласында елбасы осы мәселеге қатысты өте әдемі айтып кетті. Яғни қазақтың бойында арылу керек дерттер бар. Соның бірі жаңағыдай ысырапшылдық, астамшылдық, рәсуа ету. Солардан біз арылып, жаңа қасиеттерді, жаңа құндылықтарды бойымызға сіңіру керекпіз дейді. Не дейсіз? Қоғамның әрбір мүшесінің өзінің бір мына тіршілігін, тұрмысын жақсарту мақсатында осы жаңағы қолға ұстатқандай осындай бір кері жағымсыз қасиеттердің бар екенін көрсетіп, мейлінше өмір сүруге практикалық тұрғыдан, ақыл тұрғысынан келіп, тіршілік етуді біз насихаттауымыз керек. Өте жақсы, дұрыс айтасыз. Альмира ханым, енді қарсы болмасаңыз, ортамызға тағы да бір қонағымыз шақырсақ. Әрине. Жақсы, ендеше қарсы алайық еліміздің белгілі психологы және астрологы Бақытжан Ақанова ханым. Бақытжан ханым, қош келдіңіз. Бүгінгі тақырыпты естідіңіз, мұны ысырапшылдық, бұны мынау халықаралық классификация бойынша дерт, ауру деп есептейді екен. Не дейсіз Бақытжан ханым, психолог ретінде? Негізінде ысырапшылық қазақтың психологиясында бар деп айтамыз. Ол дәстүр ретінде келді, ол біздің ата заманнан келе жатқан нәрсе. Ысырапшылықтың себебі де психологияда жатыр. Негізінде бізде осындай бір тенденция бар. Ұят болады, ел не айтады, кем болмайық деген. Кем болмайық деген нәрсе ол адамда бәсекестік және де қызғанышты болғанды әсерін береді. Елден кем болмай,
ел не айтады, қой той өткізейік, кредит алайық, барлығымызды көрсетейік деген психологиямен байланысты. Үлкен компаниялар маркетинг қызметтер арқылы тұтыну психологиясын қолдайды. Барлығына қанағаттанбай тағы да алыңыздар, қажеттілігіне қарамай тағы да ұмтылыңдар, ойланыңдар. Мысалы кредитті алсақ 3 айда төлемейсің, процентсіз деп, пайызсыз деп алып жатады адамдар. Тұтыну психология экономикамен байланысты. Бүгін адамдар кредит алады. 2-3 айдың ішінде кредит алған адамдар экономикаға көп пайда әкелмейді негізінде. Қазір алғанда керемет жақсы, экономика дамиды, 2-3 айдан кейін ол адамдар инфляция деп айтамыз, инфляция ол қаржыны жегеннен кейін экономикада рецессия деген нәрсе пайда болады. Әсіресе шоу-бизнес, атақты адамдар өзінің өмірін көрсетіп жатады, не жейді, қалай тұрады дегенде. Жастар қарап, оған еліктейді. Ойлайды, неге мен осындай деңгейге жетпеймін? Бір жағынан бұл жақсы, адам ұмтылады. Адам осы қазіргі мүмкіндіктеріне қанағаттанбай ұмтылады да. Яғни жақсы жасауға тырысады, бірақ өкінішке қарай бұның артында көп жағдайда үлкен қажырлы еңбек тұрғанын біле бермейді дейсіз ғой. Әрине. Мына әлеуметтік желі, интернеттегі жалт еткен мына байлықты, жаңағы даңғаза, думаншыл, бір ысырапшыл өмірді насихаттайтын сондай бір жарнамалармен өмір сүріп, солармен тәрбиеленіп жатыр қазіргі жастар. Мысалға, қазір әдебиетті том-том романды оққаннан көрі жастар сол Инстаграм, Фейсбукты ашып, бай болғың келсе ақшаны байша шаш, байша өмір сүр, салтанатты ғұмыр кешуге талпын деген сияқты осындай бір кері психология қалыптастыратын, мүлдем жат құндылықтарды қалыптастырып жатқан жарнамалармен тәрбиеленіп жатыр. Рухани жаңғыру деген қоғамның белгілі бір бөлшегі ғана насихаттап, соның деңгейінде ғана айтылатын әңгіме емес. Бұл әрбір адамның өзінен тұлғалық менінен бастайтын дүние. Себебі рухани жаңғыру, айтады ғой, жаңағы жасушалық деңгейде деген сияқты қоғамның әрбір мүшесін жаңа әсер етіп барып, соның өзінің ішінен басталса ғана қоғамда жақсы тенденция жаңғыруға деген бір икемділік, жақсы жағымды жаңалық болады, өзгеріс. Пайда болады дейсіз ғой? Пайда болады, иә. Енді осы жерден оны қалай жүргізуге болады дегенде, мен айтар едім, жалпы зиялылықтың ең бірінші қасиеті ол қарапайымдылық дейді ғой. Біз осындай қарапайымдылықты біз трендке айналдыруымыз керек. Жастардың ортасында жалт-жұлт еткен бір күндік жаңағы қымбат $1000 iPhone сияқты бір қымбат шетелдік гаджеттермен елдің көзіне жаңағы өзінде бармен көз көріп дейді ғой. Сондаймен көз көрғанша білімімен озып жатса. Міне, яғни қасиетімен жақсы бір тұлғалық жетістіктермен озып жатса, соның нағыз табыс екенін қазіргі қоғам түсінсе екен дейміз. Қандай керемет. Яғни өкінішке қарай басқа мақтанар жоқ болған кезде адам айфонымен мақтанады дейсіз ғой. Қазіргі уақытта Эрскин деген психолог 8 ата заманнан келе жатқан қажеттілік бар дейді. Ол 8 ата заманнан келе жатқан қажеттілігінің ішінде біріншіден ол дұрыс тәрбие алу, ол білімге тырысу. Бақытжан ханым, қараңыз, сіз тек қана психолог емессіз, сонымен қатар сіз астрологсыз ғой. Мынау қазіргі таңда жастар дейміз ба, жалпы адамдар өзінің болашағын, өзінің табысты өмірін еңбекпен емес, ал басқа тылсыммен байланыстыруға тырысады. Мысалы, мен өзімді айтамын, мен психологпын, одан sonra астрологпын деген. Ол не демек? Адамдар маған астролог ретінде келеді, сұрайды, бай болу үшін, или тұрмысқа шыған ба деп сұрағанда, мен айтам, астрология арқылы сіздерде ондай мүмкіндік бар. Бірақ та ол мүмкіндік. Тек қана мүмкіндік. Бәрі сіздердің қолдарыңызда. Психология негізінде біздің қанымызбен, біздің психикамызбен, біздің тәрбиемізбен тығыз байланысты нәрсе. Тұрмысқа шығатын мүмкіндігіңіз бар. Бірақ та егер сіз әрекет етпесеңіз, осы қасыңыздағы жігітке қанағаттанбасаңыз,
қалай сіз тұрмысқа шығасыз деп айтамын. Психология адамның психикасын өзгертетін мүмкіндік жолдарын көрсетеді. Ол балшылар деп айтамыз. Бізде астрологияда ондай жолдар жоқ. Өте дұрыс айтасыз, яғни осының барлығы тылсымға сүйену, жаңағы еңбекті екінші кезекке ысырып тастау, бұның барлығы түптің түбіне келген кезде адамды адастырады, адамды шатастырады. Мына біздің елбасымыз айтқан дүние, адамның, қазақтың бүгінгі бойындағы арылуы керек дерттер. Еріншектік, жалқаулық, жаңағыдай Абай атамыздан артық ешкім айтпаған шығар, мақтаншақтық, жоқты барғып көрсету, яғни бұның барлығы айналып келген кезде өзара бір-бірімен ұқсас категориялар. Солай ғой? Енді ысырапшылдықтың түрі көп, соның бірі мынау қазақ қайтыс болған кезде де өкінішке қарай ысырапшылдыққа бой алдырып жатады. Не дейсіздер? Қайғы жамылып отырған отбасыға осындай жаңағы шашылудың қажеті жоқ, шынымен қай жағынан да, қай тұрғыдан қараса да. Бірақ бізде осындай қоғамда норма болып қалыптасып қалды. Мысалға, осы 2 жылдың көлемінде мешіттердің, имамдардың тарапынан да тыйымдар салынып жатыр. Қаза болған үйде, аста, осы Құран оқылатын дастарханда қойылатын мынадай ғана дастарханның мәзір болу керек деп бекітіп берді. Бірақ бәрібірде халық онымен есептескісі келмейді. Бұл да сол біздің осы ысырапшылдық дегеннің қанымызға бір тереңдеп еніп кеткендігінде шығар. Бұған шынымен де күресу керек, қоғам болып күресу керек. Мен айтайын дегенім, қайтадан осы Адольф Янушкевичті қайталасам. Ол Құнанбай Абайдың әкесімен таныс болған. Сонда жазған, Құнанбайдың ағасы қайтыс болғанда Құнанбай 3 күндік ас берген. Ол аста көп мал сойылған және де дастархан мол болған деген. Негізінде біздің психологиямызда, біздің менталитетімізде ас болса да, той болса да, біз болғанымызды береміз, көрсетеміз, аямаймыз. Ол дәстүрмен келген нәрсе. Оны мүлдем бір күн ішінде, бір жылдың ішінде өзгертетін мүмкіндік жоқ. Бірақ та өзіміздің қажеттілігімізге қарап жасау керекпіз деп ойлаймын. Көрпемізге қарап көзіміз керек. Өте жақсы. Альмира ханым, Бақытжан ханым, сіздерге көп-көп рахмет. Әрқашан шығармашылық табыстар тілейміз. Биіктерден көріне беріңіздер. Ал қымбатты көрермендер, сіздер бізбен бірге болыңыздар. Біз ары қарай жалғастырамыз. Ардақты ағайын, Алтын Емел ұлттық саябағы аумағында Шылбыр шатқалының төменгі сағасынан ғажайып 5 шатыр қорғанды кешенін көруімізге болады. 5 шатыр көне қорымдар кешені сақ дәуірінің аса ірі ескерткіші болып табылады. Хабарымыздың әлеуметтік желідегі парақшасында Ләззат есімді көрерменіміз 5 шатыр қорымы жайлы былай дейді. Бұл төңіректен барлығы 30-дан астам қорған табылған. Олардың ең үлкенінің диаметрі 104, биіктігі 18 метр. Байырғы көшпенділер қорғанның көлемін қайтыс болған адамның мәртебесі мен тайпасының қоғамдағы рөліне қарай белгілеген. Яғни, өлген адамның абырой беделі жоғары болған сайын қорғанды қорым салуға қатысатын адамдардың саны да көбейе түскен. Тайпалар мен тайпалық одақ көсемдері, билеушілер мен патшаларға арналған қорғандардың диаметрі 50 метрден 100 метрге дейін жеткен. Тіптен одан да асқан. Осының өзінен ақ байырғы көшпенділер арасындағы әлеуметтік айырмашылықты аңғаруға болады. Бүгінгі таңда сақ дәуірінен бізге жеткен көне жәдігерлерді бір көру үшін келетін шетелдік туристер мен жастар өте көп. Өйткені патшалар обасы саналатын 5 шатыр төл тарихымыздың асыл қазынасы болып табылады. Құрметті көрермендер, біздің әріптестеріміз Алматы облысының киелі орындарының үздік 5-тігін анықтаған екен. Экранға назар аударайық. Орбұлақ шайқас өткен жер. Шайқас Жоңғар Алатауының етегінде. Орбұлақ өзенінің бойында, яғни қазіргі Алматы облысы Алтын Емел асуында болған. Қазақтар Жоңғардың 50 мың жауынгеріне қарсы 600 әскермен 3 күн бойы шайқасып төтеп береді. Айқастың 3-ші күні Жалаңтөс батыр 20 мың сарбазбен көмекке келеді. Орбұлақ шайқасы қазақ халқының жоңғар шапқыншылығына қарсы ұлт азаттық соғысындағы алғашқы бетбұрыс жасаған тарихи оқиғалардың бірі болып бағаланады. Бүгінде ол жерде батырлардың құрметіне арнайы ескерткіш орнатылған. Қойлық қалашығы. Тарихи мәліметтерде Қойлық қаласы кезінде Қарлұқ қағанатының негізгі ордасы болғаны айтылған. Қойлық Арслан ханның тұсында астана болған қала.
Франция королі Людвиг IX елшісі, саяхатшы Вильгельм де Рубрук өз естелігінде жетісу жерінде көптеген көпестер қатынайтын Қаялық деген үлкен қаланы таптық деген. Қойлық қалашығы ЮНЕСКО-ның бүкіл дүниежүзілік мәдени мұра тізіміне енген тарихи жәдігерлердің бірі. Шеңгелді ауылындағы керуен сарай. Ұлы Жібек жолының бойында Іле өзенінің оң жағалауында орын тепкен керуен сарайда ұзақ жолдан шаршаған жолаушылар мен аялдаушылар өте көп болған. Жалпы аумағы 1000 шаршы метрді алып жатқан орталық 10-11 ғасырларда көпестер мен саяхатшылар үшін жетісу өңіріндегі маңызды орын болған. Қарамерген қаласы ол Іле өзені бойында 12-13 ғасырларда өмір сүрген орта ғасырлық ірі қала болып саналады. Қарамерген қаласы 13 ғасырда моңғол шапқыншылығы кезінде қиратылған. Бүгінде көне қала әлемдік өркениеттің үздік үлгісі ретінде ЮНЕСКО-ның тізіміне алынып қорғалуда. Талхиз қалашығы ол Алматыдан 25 шақырым жерде бүгінгі Талғар қаласының маңында орналасқан. Археологтардың дерегі бойынша сол дәуірде қалашық 21 гектардан астам жерді алып жатқан. 8-13 ғасырларда Талхизда 8000 адам тұрған. Көшелері тас төгілген жолдармен байланыстырылған. Қалада су құбыры жүргізілген. Бүгінгі таңда Талхиз қаласы ЮНЕСКО мәдени мұралар тізіміне алынған. Жалпы археология ғылымы тарихи кезеңді тудырады дейді әйгілі ғалым Станислав Ежелец. Атақты Ұлы Жібек жолының бойында орталық Азияның саяси экономикалық әрі мәдени тұрғыдан дамуына ықпал еткен қалалар мен қалашықтар жетісу өңірінде аз болмаған. Біз бүгінгі сұхбатымызға Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының жетекші ғылыми қызметкері археолог Арнабай Нұржан бағамызды шақырып отырмыз. Аға, қош келдіңіз. Арнабай аға, бүгінгі әңгімеміздің негізгі өзегі Алматының түбіндегі Қастек қаласы жөнінде болмақ. Қастек ежелден бар қала, әртүрлі ақпараттар бойынша Ұлы Жібек жолының бойындағы сонау ерте орта ғасырда дүркіреген қалалардың бірі дейді. Рас па? Орта ғасырлық Қастек қаласы туралы алғашқы мәлімет Махмуд Қашқардың түрік тілдерінің сөздігінде жоғарғы Барыс қаласынан 5 күннен кейін біз жазықтан бір қуыс арқылы далаға шықтық, сол жерде үлкен қаланы көрдік деген, бұл қаланың Атрахан деп айтылған. 1859 жылы сол жерде бекініс салған кезде халықтан мына жердің атын сұраған, олар Қыстақ деп айтқан. Содан кейін жаңағы орыс офицерлері, сол жердегі чиновниктер мұны тілі қате жазып, сол Қыстақты Қастек деп жазып жүрген. Қазір мынау Қаракестек деген өзгерді, Қарақыстақ болып, ал Қастек деген әлі өзгермей жатыр. Ал енді бұған бір себеп болатын, сондай бір батыр болған деген халықтың арасында сөз бар, бірақ мұның бәрі дұрыс емес. Ондай батыр болмаған ба? Ондай ол енді орыстың Қыстақ, қазақтың Қыстақ деген сөзін орыстар Қастек деп жазып жүрген. Ал енді мына Сүйінбай атамыздың керемет сөзі бар ғой. Жау тисе жапан далада, бөрілі найза атамыз, қара сайлап шабамыз, қызыл қанға батамыз, бөрілі байрақ астында ту түсіріп жау алған Қазбек Қастек атамыз дейді. Ол енді бұл ауыз әдебиетінде басқа адамның аты шығады, ал бірақ қаланың аты одан кейін бірнеше болып өзгерген. Одан кейін мынау 13-ші ғасырда Қарақасман, одан кейін Қарашар деген. Біз шар деген мағынаға көп аударымыз керек. Өйткені мынау түркі тілінде, ертеде қырғыз тілінде, қақас тілінде шар, сар деген сөз, шар деген екі арфпен айтылады. Бұл қала деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл анау шар дегеніміз шаһар емес па? Қысы түсіп шар дейді. Ол шаһар деген бұл енді араб тіліне қарай ауысып кетеді. Ал мен ескі түрік тілінде айтамын. Мынау Қызыл Шар дейді ғой, мысалы, қазіргі мынау Красноярск деген қаланы айтып жүрсіз ғой. Көп түріктердің қаласының бәрінің артында шар деген сөз бар. 2011 жылдан бастап қазірге дейін қазір мынау 8000 шаршы метрін біз аштық. Бұл өзі үлкен бір мәдениеттің орталығы болған. Бұл жер Үйсін мемлекетінің орталығы болған басында. Сіздер ар жағын білесіздер, ар жағында енді 80 шақырымнан кейін Үйсіндердің астанасы Чигучен деген қала болған. Әлгі Қызыл Алқап қаласы дейді ғой. Яғни мынау Теріскей Алатаудың ортасынан кесіп өтетін, Қастек арқылы ғана өтеді ғой? Қастек арқылы өтеді. Бұл өзі содан ары қарай мынау орта ғасырлық үлкен қалалар бар. Суяб, Баласағұн,
қазіргі Қырғыз Республикасының территориясында Новокет деген қалалар бар. Сіздер білесіздер, 1375 жылы осы жолмен Іле алқабынан Есіккөлге қарай Ақсақ Темір өткен. Сол Ақсақ Темір қайтадан мынау Самарқанд, Ферғана, жоғарғы барысқан арқылы Есіккөлді айланып, Қамареденді қуған сол жолмен. Қамареден анау Ертіске дейін қуып барған. Сонда Көктөбе, Алматы деген мағыналар содан қалған. Сондықтан бұл Қастек деген бұл белгілі үлкен қалалардың бірі. Қаланың өзінің жалпы аумағы 30 гектар. Өзен ағып жатыр. Өйткені мынау Алатаудан көптеген қайнарлардан жиналып, бұл үлкен өзенге айналады. Сол өзен ағып жатыр. Шетсе бұның бары қоршалған. Сол кездегі мынау Ұлы Жібек жолының Алматтан кейін бұл 4-ші қаласы. 4 парсақ деген, тура айтқанда 25 шақырым. Әлгі жүгартқан түйенің бір күндік жол деп айтады. Бұл ертеден белгілі болған. Ал енді қаланың өзі архитектурасы өте керемет, көптеген киелі, ғұрыптық жерлер. Бұл жерде темір өндірісінің өте дамығандығын көрсетеді. Олар әлі күнге дейін сақталып қалған. Өйткені бұл жерде мынау тұздың аз болған себебінен бұл темір бұйымдар өте жақсы сақталады. Содан кейін мынау шыны ыдыстардың өте көптігі. Биылдың өзінде біз мынау бөтелке ұқсайтын шыны ыдыстардың ішінде түркі жазуын кездестірдік. 8-ші ғасыр, 9-ші ғасырда, 10-ші ғасырларда біздің ата-бабамыз сондай шыны өндірісінің өте биік шын өркениетін меңгерген. Міне қалай. Ал енді Европаға қараңыз, 14-ші ғасырда ғана Венецияны айтып отыр. Қыш ыдыстардың небір түрлері, сол қыш ыдыстардың өзін бұлар экспортқа жіберіп отырған. Ұлы Жібек жолының бойында болғаннан кейін бұл мемлекетаралық, халықаралық сауданың нағыз орталығы болған. Өйткені бұл қаланың шетінде көптеген керуен сарайлар бар. Сол керуен сарайға тоқтап, сауда жасап, бір-бірімен айланысып отырған. Мына сізге көрсетейін, мынау тазалайтын щетка. Мәссаған. Мынау 9-ші ғасырда. Сіз білмейсіздер, Қытайда 1428 жылы ғана ресми түрде біз мынау тіс щеткасын. Ал мынау 9-ші ғасырда біз бұның бүкіл неден өткіздік, сараптамадан өткіздік. Мынау содан кейін мына жерде бір жасқа толмаған жылқының қылынан жасалған. Ал Қытайдікі, ол мынау Қытайдың солтүстігінде әдейі мынау шошқа өсіріп, өйткені мынау Қытайдың солтүстігі Харбинде суық болады ғой. Мынау қара шошқа дейді оны. Соның қылы кішкене оның иісі шығатын болған. Ал мынау түркі халқындарында бұл аттың қылынан жасаған, бұл көп уақытқа дейін. Мынау Ресейдің территориясында мынау славян тайпаларында да болған, олардікі бұл 14-15 ғасыр, олар ақ тиынның жүнінен жасаған. Ол деген өте жұмсақ болған, сондықтан қолданыс келмеген. Мына 19-ші ғасырға дейін осы келген. 1949 жылы Моңғол империясының астанасы Қарақорым қаласынан табылған болатын. Евтюхова деген археолог 1949 жылы. Содан кейін мынау қазір екінші рет табылып отыр. Содан кейін мынау көбінесе осы мына пілдің сүйегінен жасаған мынау шашты түйрейтін түйреуіштер. Бұрынғы кезде біз көп айттық қой, Қытайдың принцессалары, Жапонның принцессалары, біздің түркі халқымыздың мынау әйелдерінің өзі шаштарын неғылған. Ал енді тағы бір қарасаңыз, мынау пілдің сүйегінен жасаған. Мынау шахматтың фигурасы. Сонда біздің ата-бабамыз сонда интеллектуалды ойын ойнаған. Ал мына қараңыз, қазір мынау ота жасау мәселесі дейді. Орта ғасырда ота жасалды. Мына көрдіңіз бе міне? Мынау тесік мына жерде жіп болған. Мынау пинцет дейді ғой қазіргі. Сол пинцетпен мына скальпель міне. Ота жасап, соны тіккен. Бұл 10-ші ғасырда. 10-ші ғасырда. Осыдан 1100 жыл бұрын бұның бәрі меңгерілген. 1100 жыл бұрын біздің ата-бабамыз ота жасаған. Қандай өркениетті халық болған. Шойын қазандар, шойын заттар табылып жатыр. Біз оны сараптамаға бердім. Сеул университетінің профессоры Парк деген бар, осында бізге 2 жылда бір рет келіп тұрады. Сол алып келіп, жақында ғана маған хабарлады. Бұл үлкен олжа болды. Өйткені мынау Қытайлар біз жасадық деп жүрген ғой, мынау шойын бізде деп 11-ші ғасырда. Ал мынау Қастектен шыққан шойын қазандардың жасы 9-ші ғасырға кетіп қалды. Сонда олардан біз 150 жыл бұрын мына шойынды меңгергенбіз. Міне, сондықтан мынау сол орта ғасырлардағы. Мынау орта ғасырда мен орта ғасырда мен жақында ғана келгенде қымбатты көрермендер, Арнабай ағамыздың үлкен пинцет. Үлкен олжасы
мынау Қастек қаласынан өздеріңіз көріп отырған Алматының түбіндегі таудың арасындағы 9-10 ғасырда біздің аталарымыз осындай дүниелер жасаған екен, табылған. Ота жасаған адам. Ота жасаған кәдімгідей 9-10 ғасырда. 9 мына көрмесін, мынау скальпель. Тістерін арнайы мынандай щеткалармен тістерін тазалап отырған, бұл жаңағыдай аттың қылымен жасалынып отырған, міне Қастектен бәрін табылған. Бұл үлкен олжа, шахмат ойнаған, е? Шахмат ойнаған міне қандай керемет. Бұл үлкен отырық қалалық, отырықшы мәдениеттің орталығы болған. Бұл жерде де бірнеше қалалардың болуы халықтың өркениетті болғандан көрсетеді. Біз кейбір нәрселерден біз сол орта ғасырға қазір жете алмай отырмыз әлі. Өйткені сіздер білесіз ғой, мынау көп жерлерде әлі күнге дейін сол ауылдарда мынау су құбыры жоқ қазір. Қазіргідей насос жоқ қой. Ол напор жоқ қазіргідей. Бұлар жаңа ғана физиканы өте қатты меңгерген, сәл ғана мынау адекут дейді. Мынау уклон дейді. 1 градусқа құбырды бұра білген. Солай емес па? Мұны бұра білген, содан мынау қырдан шығарған суды. Қырдан шығарған. Соны біз жолында таптық, қай жерден келетінін оның өзі. Сол жердегі мынау трубалармен өте бір-біріне кигізіп, соны қаланың ішіне кіргізіп, қаланың әрбір бөлмесінде бар. Содан кейін әрбір бөлмесінде бір-бір шырақтан бар. Әрбір бөлмеде бір-бір тандыр бар. Содан кейін мынау кан деп айтамыз, сол тандыр, ошақтар болады да, сол ошақпен мынау бәрі жылыған. Жылыған. Өзі қазіргі тереңдігі, мысалы, 3 метр 90 сантиметр біз. Сонда тереңдіктен түстік. Соңғы еденді таптық. Қазір міне қаланың өзі 5 қабаттан тұратын. Сонда 7-ші ғасырдың аяғынан бастап, 13-ші ғасырдың ортасына дейін бұл қала толық өмір сүрген қала. Біз сол кездегі өркениеттің кейбір дүниелерін әлі жете алмай жатырмыз деп. Мынау түс тазалайтын щетка. Біз енді әлі сатып аламыз, о шығармаймыз. Сол кезде бар болған. Әлі сатып шығара алмаймыз. Бұл мынау Совет одағына, мен сізге айтайын тарихын, Совет одағына бұл өзі мынау тіс щеткасының өзі 1930 жылы келген. 1801 жылы Наполеонның өзі тіс ауырған кезде не істерін білмей, осы жақтан болған бір азамат, соған ашу тас дейміз ғой, қазақта тісін шайған ғой, соны берген. Соны ашу тасты берген кезде оның түсі қойған екен. Міне көрмейсіз, мына халықтың өзінің деңгей, біздің ұлттық деңгейіміз. Енді Арнабайға, мынау өзегіне келсек, енді қала жаңа 13-ші ғасырдың ортасына дейін өмір сүрген дедіңіз. Неден қалай құлаған мынандай керемет қала? Моңғол империясының шабуылынан кейін бұл мынау шаруашылықтың бір-ақ түріне қарай ауысып кеттік біз. Бұл тек қана мал шаруашылығы, егін шаруашылығы, басқа да жаңа мен айтқам көптеген темір шығаратын бұйымдар, шыны шығаратын бұйымдар, қыш шығаратын, оның бәрі тоқтап қалды. Сиырдың сүйектерін зертханаға бердім, Челябинск қаласына. Сонда осы жердегі сүйектің 58%-ын сауын сиырлар құрыпты. Қалааралық, еларалық, халықаралық жолдың бәрі тоқтады. Соның екінші себебі, тоқтаған себебі бұл мынау географиялық жолдардың ашылуы. Қытайдан, Индиядан шыққан саудагерлер бұл мынау кәдімгі Италия жеріне, содан кейін Европаға барып, басқа жерге бару үшін бұл теңіз жолымен кетті. Бұл өзі мәдениеттің де төмендеуін алып келеді. Өйткені біз мынау түркі орта ғасырларда өркениеті төртел болған. Тұлпарлы түрік мемлекеті дейді, пәлсафа мемлекеті дейді, күнасты мемлекеті дейді. Бұл Индия, Қытай, түрік, соның кейін Иран мемлекеттер, Персия деймін. Өзі қаланың аумағы мен 30 гектар деп айттым. Қазір соның 24 гектар жерін мынау бір бизнесмен қоршап алған. Біз қазір қалаға кіре алмаймыз. Қаланың біз қазір екінші жағынан кіреміз. Оңтүстігінен біз солтүстігінен кіреміз. Ол өте ыңғайсыз. Соның кейін ол жерден құлап кетуге де болады. Өйткені ол жарғабақ. Алматы облыстық мынау мәдениет қорғау бөлімі, мәдениет бөлімі деген, мәдениет қорғау деген, әйтеуір ол жерде мынау чиновниктер көп. Бірақ соның өзі Алматы облысында қазылып жатқан жаңғыз қала, соны келіп көргісі келмейді. Мәдениет министрі, спорт министрі дегенбіз ғой. Бұлар оның мәдениетті қорғау, оны сақтау, оны қалпына келтіру нағыз солардың жұмысы. Археология деген біріншіден ол ғылым. Ғылымнан біздің ғылыми зерттеу институты бар, академиялық археология институты. Біз айналысу керек, айналысып басқа адамдар бол. Ал бізге қорғап, елге көрсететін қазір біздің бір дұрыс археологиялық
неміз нысанымыз жоқ. Мұнда үлкен орасан жұмыс, орасан нәтиже, Қастек қаласын ашып, көрсетіп, оны аспан астындағы ашық мұражай, музей жасауға нәсіп ете берсін. Сізге тек қана жақсылықтар тілейміз. Ал қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Әрқашан санамыз ашық, рухымыз биік болсын.